Ассалому алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Нұрсұлтан мен Алматыда кәсіпорындар, құрылыс және жол құрылысындағы компаниялар, қоймалар мен сервистік орталық секілді кей мекемелер 20 сәуірден бастап жұмысын жандандырады. Төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссия нақты шешім қабылдады. Енді екі қаладағы шұғыл штабтар олардың нақты тізімін, қызметкерлерінің санын және жұмыс уақытын бекітеді. Шұғыл штабтар екі қаладағы кәсіпорындар мен кәсіпкерлік субъектілерінің нақты тізімін, олардың қызметкерлерінің санын, жұмыс уақытын және қатынау тәсілін анықтайды. Төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссияның кезекті отырысында Асқар Мамин шаһар басшыларына осындай тапсырма берді. Бұл шараларға өте мұқият болу қажеттігін ескертті. Жұмысын қайта бастайтын нысандарда санитарлық-эпидемиологиялық қауіпсіздіктің сақталуына қатаң бақылау жасау қажеттігінде айтты. С 20 апреля столице возобновляется работа промышленных предприятий. Сәуірдің 20-сынан бастап өнеркәсіп орындары, кәсіпорындар, құрылыс және жол құрылысындағы компаниялар, ірі құрылыс дүкендері, көлік қойма, ауыл шаруашылығы мақсатындағы сервистік компаниялар жұмысы жанданады. Бұл қатарда автосалондар, техникалық қызмет көрсету орталықтары, автокөлік жуу орындары, дөңгелек ауыстыру сервисі, автобөлшектер дүкендері, химиялық тазалау мен кеңсе техникасын жөндейтін кәсіпкерлік нысандар бар. Ал екінші деңгейлі банктер сағат 9:00-ден бастап 16:00-ге дейін қызмет көрсетпек. Нотариустер болса, алдын ала жазылған адамдарды қабылдайды. Қоғамдық тамақтану нысандарының жұмысы түнгі 10-ға дейін ұзартылды. Оның өзінде де алып кету мен жеткізу қызметін пайдалануға рұқсат. Алматыда да келесі дүйсенбіден бастап бірқатар кәсіпкерлік нысандары жұмысқа кіріседі. Дегенмен бизнес иелері мен мекеме басшылары қауіпті вирустан сақтану шараларына баса мән беруі тиіс. 20 апреля в городе Алматы возобновляется работа промышленных предприятий. Алматыда да өнеркәсіптік кәсіпорындар, жол құрылыс салаларының компаниялары, құрылыс материалдарын сататын ірі көтерме базарлар жұмысына кіріседі. Онда да нотариустер тек алдын ала жазылған адамдарға қызмет көрсетпек. Сондай халыққа қызмет көрсету орталығының бір бөлімшесі жұмыс істейді. Жиында карантин енгізілген қалаларға ауыл шаруашылық тауарларын жеткізушілердің көліктерін өткізу, көктемгі егіс жұмыстарын ұйымдастыру, коммуналдық қызмет ақысын арзандату сияқты бірқатар мәселелер қаралды. Сондай-ақ карантин енгізілген қалаларға ауыл шаруашылық тауарларын жеткізушілердің автокөліктерін өткізудің бірыңғай тәртібін енгізуді және тауардың негізсіз бөгелмеуін тапсырды. Мемлекеттік комиссия төтенше жағдай кезеңінде коммуналдық қызметті жеткізушілердің шығындарын өтеу ережесінің жобасында қарады. Қарлығаш Қайыпбекова, Наурыз Базаров, Хабар 24. Алматыда карантинге жабылған орталық қалалық клиникалық ауруханада 18 науқастың вирус жұқтырған анықталды. Бұл туралы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Тілеухан Әбілдаев хабарлады. Ал кеселге шалдыққан медицина қызметкерлерінің саны қалада 218-ге жетті. Оның 182-сі орталық қалалық клиникалық аурухананың мамандары. Тілеухан Әбілдаев өзінің де оқшаулауда екенін қазір кеңсеге түнеп жүргендігін айтты. Менің дербес оқшалануыма қатысты айта кетсем, мен 6 күн бұрын орталық қалалық клиникалық ауруханаға барған болатынмын. Әлеуетті байланыстағы адам болып табылған, сондықтан әріптестерім қауіп қатерге ұшырамас үшін өзімді оқшаулауды жөн көрдім. Мен өз әріптестеріммен бірге карантинге алынған сәттен бастап 3 рет талдаулар өткіздім. Барлығының нәтижесі теріс. Бүгін осы Алматыдағы нөмірі 4-ші қалалық клиникалық аурухананың терапия бөлімшесінің карантинге жабылғаны белгілі болды. Мұнда 6 сәуірде ауруханаға түскен әйел адамнан вирус анықталған. Науқас провизорлық стационарға ауыстырылды. Ал ол жатқан терапия бөлімшесіндегі өзге пациенттер мен медицина қызметкерлері карантинге алынды. Жалпы ел бойынша тағы 15 адамның COVID-19-ды жұқтырғаны белгілі болды. Сөйтіп науқастар саны 1290-ға жетті. Сауығып шыққандар саны 240, өкінішке қарай 15 науқас көз жұмды. Коронавирус жұқтырған ақтөбелік өзінің кіммен қатынаста болғанын жасырып келген. Соның кесірінен тағы да екі туысы ауруханаға түсті. Қазір олар тұрған үй аумағы қоршауға алынып, өздері ауруханаға жатқызылды. Енді қарым қатынаста болған азаматтар анықталып жатыр. Ал дәрігерлерге толыққанды ақпарат бермеген ақтөбелікке қатысты іс қозғалуы мүмкін. Мамандардың айтуынша, ол әкімшілік қамауға алынады, немесе 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы ықтимал.
өзінің біле тұра осы эпидемиологиялық жағдайға кедергі жасап, нақты айтпау мәселесі дәлелденетін болса барлығы, и бұдан мысалы адам шығынына әкелетін болса, 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру мәселесі де ол туындауы мүмкін. Соңғы екі анықталған науқастар бойынша эпидемиологиялық зерттеулер жасалып, бүкіл контакты адамдар нақтыланды. Түп қарағанда тұтынушыларға бетпердесіз қызмет көрсеткен сатушы екі тәулікке қамалды. Қазір осы Маңғыстау облысында тәртіп күшейіп, құзырлы органдар тексерісті жиілеткен. Жаңағы азық-түлік дүкенде санитарлық талаптарды сақтамаған азамат арнайы рейд кезінде анықталды. Оның шынайы өкілеттілігі, кінәсін толық мойындағаны, асырауында дәмелі болмаған балаларының болуы назарға алынды. Қазіргі таңда әкімшілік құқық бұзушылықтар азаймай тұр. Түп қараған ауданы бойынша күні бүгінге дейін 11 әкімшілік іс қаралды. Олардың кейбір тұлғаларға қатысты, яғни әйел азаматтары болды, олардың асырауында кәмелетке толмаған балалары болды, оларды сот ескере отырып, оларға әкімшілік айыппұл жазасын тағайындады. Ал Көкшетауда полицейлер түн мезгілінде жұмыс істеп келген моншаны әшкереледі. Мұны да тәртіп сақшылары кезекті рейдке барысында анықтаған екен. Облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі берген мәліметке сүйенсек, бұл дерек сәуір айының 14-нен 15-іне қараған түні, яғни аймақта карантин енгізілгеннен кейін тіркеген. Тексеріс кезінде онда нысанның басқарушысы, әкімшісі және 3 бойжеткеннің жүргені анықталды. За нарушение чрезвычайного положения. Төтенше жағдай ережесін бұзған үшін осы іске қатысы бар 6 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болады. Әкімшілік кодекстің 467-ші бабы бойынша олар 10 айлық есептік көрсеткіш көлемде айыппұл төлейді, немесе 15 күнге қамауға алынады. Нақты жазаны сот тағайындайды. Ал біздің қызметкерлер мұндай рейдтарды күнделікті жүргізіп тұрады. Осындай сын сәтте өз басын бәйгеге тігіп, елдің амандығын ойлаған дәрігерлеріміз көп. Солардың еңбегін елеп, үкіметте сыйақы беріп жатыр. Солтүстік Қазақстанда, мысалы, 459 медицина қызметкері үстемақы алды. Естеріңізге салайық, денсаулық сақтау қызметкерлері 3 тәуекел тобына бөлінген. Олардың арасында коронавирус жұқтырған адамдарды емдейтін дәрігерлерден бастап, науқастарды көрмейтін жедел жәрдем қызметінің жүргізушілері мен зертханашыларға дейін бар. Бұл мақсатқа міндетті медициналық сақтандыру қорынан 44 миллион теңге бөлініп отыр. Атап өтерлігі, карантинге байланысты біраз маман үйлеріне бармай жұмыс істеп жатыр. Бірінші топқа 850 мың теңге, екінші топқа 225 мың теңге, үшінші топқа жалақысына байланысты 5 айлық есептік көрсеткіші көлемінде үстемақы төленеді. Әр қызметкердің жұмыс уақыты қатаң есептеледі. Қаржылай қолдау сәуір айында да жасалады. Шығыс Қазақстанда бүгінен баста барлық аудан қалаларға жол жабылды. Тосқауыл бекеттері ешкімді өткізбейді, ал елді мекендердегі зауыт фабрика жұмысшылары бөлек автобуспен қатынайды. Тұрғындарда тек арнайы рұқсатпен жүріп тұруы тиіс. Түнгі мезгілде көлік қозғалысы толық шектеледі. Елді мекендерге енгізілген қосымша тәртіптің жай жапсарын тілшіміз баяндасын. Сәуірдің екісінен бері Семей мен Өскемен қаласындағы кірер шығар жолдарға тосқауыл бекеттері қойылды. Ол жерде полиция мен әскерилер ереженің сақталуын қадағаласа, медицина мамандары ары-бері өтетін адамдардың дене температурасын өлшейді. Менің ойымша шектеу неғұрлым қатты болса, біз бұл үндеттен соғұрлым тез құтыламыз. Бүгін мені екінші рет тоқтатып, дене қызуымды өлшеді. Бұл дұрыс. Мемлекет өз халқының денсаулығын ойлағаны деп түсінемін. Ешқандай кедергі келтірмейді. Өйткені бұл үндет бүкіл әлемді алаңдатып отыр. Ең негізгісі сақтық шараларын күшейту керек. Бәрі уақытша нәрсе. Бүгіннен бастап облыстық барлық аудандардағы кірер шығар жолдарға бекеттер қойылды. Полиция көліктерді тоқтатып, құжаты мен рұқсат қағазын тексереді. Ал дәрігерлер көліктегі жолаушыларды тізімдейді. Егер өзін жайсыз сезініп, дене қызуы болса, бірден сол жерге дәрігерлердің қосымша бригадасын шақырады. Көтерілген жағдайда машинаны кейінірек апарып қоямыз да, ішіне отырғызамыз, шығармаймыз. Одан кейін өзіміздің инфекционистер, докторлар келеді, қарайды. Сол кісілерге звондаймыз. Ол кісілер бригадамен келеді, қарайды. Соңғы шешеді ол кісілер. Жедел жәрдем шақырып, ары қарай алып кетуі мүмкін.
Аудан қалаларға енгізілген ережеге сәйкес тұрғындардың жүріп тұруына да шектеу қойылды. Өскемен мен Семейдегідей рұқсаттама қағазы енгізілді. Қоғамдық көліктердің жүру кестесі де өзгереді. Көше аялдама және мекемелердің маңы залалсыздандырылады. Қоғамдық орындар, аулалар қазір дезинфекциялық жұмыстарға назар аударылып отыр. Және де президенттің тапсырмасы бойынша біздің облысымыз барлық азық-түлік пен және керекті дәрі-дәрмектермен қамсыздандырылған және экономикалық белсенділікті және көктемдегі егістік жұмыстарын жалғастырып отырмыз. Риддер мен Курчатовтың тұрғындарына жұмысқа бару келу уақытына, яғни таңертең кешке еш шектеу жоқ. Ал басқа уақытта арнай рұқсатнама бойынша жүретін болады. Көліктерде солай. Жалпы аймақта қазір 59 тосқауыл бекеті қойылды. Ол жердегі құзырлы орган қызметкерлер тәулік бойы ауысым бойынша жұмыс істейді. Олжас Керейхан, Аслан Төлеп, Хабар 24, Өскемен. Шымкентте төтенше жағдай кезінде құрылыс қарқыны бәсеңдемейді. Карантин жұмысқа қол байлау болмау керек. Бұл туралы Шымкент Сити шағын ауданында салынып жатқан көп қабатты тұрғын үйлердің құрылысын аралаған қала әкімі Мұрат Әйтенов мәлімдеді. Шаһар басшысы қайта осындай сәтте өзге өңірлерден келіп бос жатқан мамандарды еңбекке тарту жағын қарастырған жөн деді. Бірақ мұндайда азаматтардың қауіпсіздігі басты назарда болуы тиіс. Миллионды қала басшысы мердігерлерге қиын қыстау кезеңде жұмысы жүрген азаматтарды құрылысқа тартуға шақырды. Дегенмен жұмысшылардың денсаулығын жіті бақылауды ұстауды тапсырды. Індет жұққанның өзінде қанша адам кетеді? Мен сіздердің жұмыс оны қазір білмейсіңдер. Ауыр жүр ме, ауыр жүрген жоқ па? Алатта біреуін жұқтырады, ол үйіне барады, ол ана үйіне барады. Етті массы. Қазір ойласу керекпіз де, қалай оны жұқтырмау, қалай соны организованно жасаған жағдайдан барып рұқсат беруге болады. Қала әкімі 16 қабатты француз стилінде салынып жатқан тұрғын үйлердің құрылыс барысын бағамдады. Қазір мұнда 360 пәтерлі тұрғын үй жұмыстарының негізгі бөліктері аяқталған. Ішкі жөндеу және қасбетін қаптау жұмыстары жүріп жатыр. Қала аумағында карантин жариялауына байланысты қалаға шеттен келетін жұмысшылардың бірқатары келе алмай қалған. Құрылыс қарқынымыз бұрынғыша жүріп жатыр. Халықтың жағдайын әуелі кәсібіне коронавируске байланысты халықтың жағдайына кәсібіне маска, антисептик, жеке гигиенаны сақтап отырмыз. Өзімізде медсестра қызметкерлері бар, олар да күнделікті осы температурасын жалпы жағдайларын тексеріп тұрады. Бұл құрылысқа 3 миллиард 955 миллион теңге қаралған. Нысанды аралап көрген қала әкімі қажетті құрылыс материалдарын тасымалдаушы көліктерге қалада жүріп тұруына ешқандай кедергі болмау керектігін атап өтті. Ал мердігерге тұрғын үйді қала күніне орай тапсыру керектігін айтты. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсат, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Шымкенттен. Мәскеу циркі Ресейге қайталмай жатыр. Екі айдан бері Қарағандыда елде карантин басталғалы 50-ге жуық хайуанға тамақ тауып беруде қиындаған. Бұл мәселе әлеуметтік желіде көтерілген соң қарағандылықтар жаппай көмек қолын созды, бірақ цирк әртістері Мәскеуге қашан және қалай жететіндіктерін әлі білмейді. Әріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлын тыңдайық. Жоспар бойынша бұл аюлар мен маймылдар, сондай-ақ иттер ерекше қойылымның кейіпкері болуы тиіс еді. Сценарийге сай олар қарағандылық музыканттар мен сахна төрінде ән салтанат құруы керек болған. Алайда карантин енгізіліп жоспар күрт өзгерді. Соның салдарынан өнерпаздардың жартысы елдеріне кетсе, қалған хайуанаттарға қарауы тиіс 17 адам Қарағандыда қалып қойған. Егер біз басқа жаққа барсақ, біздегі хайуанаттарды ешкім де өз қарамағына алмайды. Себебі оларда да карантин болып жатыр. Оның үстіне ветеринарлық талап бар. Ал біздің осында әлі қанша отыратынымыз белгісіз. Сол жағы қиындау болып тұр. 50-ге жуық хайуанның бір айлық тамағына 500 000 теңгеден астам қаржы керек дейді әртістер. Меймандар басында бар азық-түлікті өз қаржысына сатып алып отырыпты. Алайда қазір қалтасының түбі көріне бастағандықтан көмек сұрауға мәжбүр. Бір күн өтпестен қарағандылықтар екі аптаға жететін азық-түлік әкеліп беріпті. Қазір оқшауланып жатқан хайуандарға қандай көмек керек екен деп барлығымыз ақылдастық та ең керек дегендерін алып келдік. Аюларға қоюлатылған сүт пен повидло, маймылдарға кәмпит пен пішен және шұжықтар мен өзге де тағамдар алдық. Ал жеміс-жидектерді басқалары онсызда қап-қаптан әкеліп жатыр екен. Қазір жергілікті ветеринарлар арнайы келіп хайуандарды қадағалап жүр. Сондықтан олардың денсаулығына төнген қауіп жоқ көрінеді. Ал өнерпаздар белгісіз уақытқа созылған гастрольдің тезірек аяқталуын ғана тілеп отыр. Хочу сказать всем казахстанцам, которые нам помогают, нам очень много продуктов привезли.
Спасибо большое. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайлау Игликов, Аслан Демиспаев, Қарағанды, Хабар 24. Қазір шағын жарнама, кейін жалғастырамыз. Бәсекелестік ортаны жетілдіруге кедергі олатын нормаларды алып тастау керек. Бүгін мәжілісте бизнес ахуалды жақсартуға бағытталған жаңа заң жобасын қарау кезінде депутаттар осылай деді. Құжатты әзірлеген ұлттық экономика министрлігі жобаның түпкі мақсатын керісінше түсінген секілді, онда қамтылған ұсыныстар бәсекелестікті арттырудың орнына қолдан монополия жасауға жол ашады. Депутаттар заңның осы олқылығын бірден байқап, жауаптылардан түсініктеме беруін сұрады. Президент страны на расширенном заседании. Президент осы жылдың қаңтар айындағы үкіметтің кеңейтілген отырысында нарықтағы мемлекеттік қана емес, жеке кәсіпорындардың да монополиясын ерекше атап өткен болатын. Демонополизация бойынша нақты тапсырмалар берген еді. Ал сіздер не ұсынып отырсыздар? Бүгін айтқандарыңыз оған қарама-қайшы жағдайды туындатады. Қазіргі монополияға қатысты қандай да бір жұмыс басталды ма? Тың ұсыныс дегендеріңіз мемлекеттік мекемелерге, тіпті аудан әкімдіктеріне дейін түрлі салада жаңа монополияларды құруға жол ашқалы отыр. Бұл мемлекет басшысының тапсырмасына қайшы келеді ғой. С вашим предложением мы. Сіздердің ұсыныстарыңыз орында, біз онымен келісеміз. Жыл соңына дейін байланыс операторлары 1200 ауылға интернет қосып бермек. Айта кетерлігі, карантин кезінде байланыспен қамту көрсеткіші 13%-ке артқан. Бірақ халқы аз елді мекендер үшін сапалы ғаламтор әлі де қол жетімсіз. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі вице-министрі Дарын Тұяқовтың айтуынша, ел аумағында 34 миллионға жуық мобильді құрылғы мен 15 миллион белсенді абонент тіркелген. Қолданыстағы байланыс туралы заңына сәйкес, байланыс операторлары өз қаражаттары есебінен байланыс жүйелерін салу және дамытуды іске асырады. Бұл жұмыс 2018 жылы басталған болатын. Екі жыл ішінде көп жұмыстар жасалды. Жалпы екі жоба қазіргі кезде 1200 ауылды интернет желісіне қосу жұмыстары қазіргі кезде болып атыр. Бүгінгі таңда 50% ол енді 607 ауыл қосылған. Алматы облысында жыл сайын 85 мың гектарға жуық алқапқа жүгері себіледі. Соның 33%-ы Панфилов ауданының еншісінде. Қазір мұндағы шаруалардың бір бөлігі егістікке қамданып жатса, бір бөлігі қазірден қыр басында жүр. Шыңғыс Қалиден сабақтайды. Жәнібек Оханов ауданда алғашқылардың бірі болып көктемгі дала жұмыстарына кірісті. Шаруа 1500 гектар жерін жыртып, жүгері егуге дайындап жатыр. Қолданылатын тамшылатып суғару технологиясы егістік алқапты ылғалдандырмай-ақ дала аруын себуге мүмкіндік береді. Әрі жердің құнарын сақтап, тіршілік нәрін үнемдейді. Бұрын бұл жерлерге біз 700 литр секундына су алушы едік. Қазір 100 литр сумен біз шығып кетіп жатырмыз. Өнімділікті арттырып отырмыз бір жағынан. Бұрынғы жаңағы арық пен суғару методына салыстырғанда 200 көп. Районда 7-8 тонна алып жатса, біздікі 18-19-20 тоннаға жетіп жатыр. Бір гектардан. Бұл енді рекорд деп айтуға болады біздің регион бойынша. Шаруашылық жүгерін тамшылатып суғарса, жаңбырлату тәсілімен 300 гектарға жоңышқа өсіреді. Ол үшін мобильді қосымшамен басқарылатын арнайы қондырғы әкеп орнатқан. Өткен жылы біз 4 рет жоңышқа шаптық. Осы жүйе арқылы биыл 5-ке жеткізсек деп отырмыз. Телефон арқылы басқару өте қолайлы. Интернет болса болды. Бір шаршы метріне қанша су керек болса, сонша енгізіп отырамыз. Жәркент өңірінде жайылымды суармалы жерге ауыстыру жұмыстары тұрақты түрде жүргізіліп келеді. Соның есебінен аймақтағы егістік алқабы жыл сайын 100 гектарға ұлғайып отыр. Биыл аудандағы 26100 гектарға осы дақыл себілмек. Қазір дала еңбеккерлері көктемгі науқанға кірісу үшін күн райының жылынуын күтіп отыр. Жүгеріні бастағанымыз жоқ, өйткені жүгерінің себу кезі жердің температурасы 12 градусқа жету керек. Ол жүгерін сәуір айының 20-сынан ары қарай біз толық бастаймыз. Бүгінгі оған егетін, себетін техникаларымыз бачы 100% дайын. Былтыр әр гектарына 63-7 центнерін алдық, 166 мыңға жоқ жүгер алдық тонна. Бізде 5 мыңнан артық шаруа қожалықтары бар, оның негізі 3-4 мыңға жуығы жермен айланысады.
Алматы облысында биыл 230 мың тоннадан аса тұқымдық дәнді дақыл дайындалған. Оны 630 мың гектарға себу жоспарланып отыр. Егістік науқаны оңтүстік өңірден басталмақ. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Ертіс өңірінде жүріс тұрысқа шектеу бар. Дегенмен ауыл аймақта тірлік қызу. Айталық ауыз сумен қамту жұмыстары тоқтаған жоқ. Биыл облыста осындай 36 жоба қолға алыныпты. Әріптесім Ақмарал Есімханова Павлодар ауданының Жаңағала ауылындағы жұмыстарды өз көзімен көріп қайтты. Ертіс өзенін бойлаған Жаңақала ауылының 800-ге жуық тұрғыны бар. Ауыл азаматтары ондаған жылдар бойы сапалы ауызсуға қол жеткізе алмай келеді. Бүгінгі таңда тіршілік нәрін осы ертістен тасып ішуге мәжбүр. Бұл мәселе биылғы жылы шешімін табады. Қазіргі уақытта жалпы ұзындығы 8 шақырым болатын су құбырлары тартылып жатыр. Мамандардың айтуынша, қаржылық мәселелер туындамаса, жобаны мерзімінен бұрын тапсыруға мүмкіндік бар. Суды шелектеп таситындардың қатарында 12 жасар Замир Асаинов та бар. Үйі Ертіс өзеніне жақын орналасқандықтан қиындық туғызбайды дейді. Қарт Ертіс жалғыз су көзі емес. Елді мекенде бір кешенді блок модуль жұмыс істеп тұр. Бүгінде ауыл азаматтарының басым бөлігі осындай тіршілік кешуде. Алайда нысан ауылдың орталығында орналасқандықтан шет жақтағы көшелерге тұратындарға су тасу ыңғайсыз. Десек те судың сапасына шағым жоқ. Күнне екі рет келеміз суға, бывает бір рет. Су жақсы, балалар бәрі ішеді, күнне ішеді балалар. Ешкімге жалобы жоқ енді, су бәрі нормальный. Осы КБМ істейді деп ойлаймыз, водопровод бітсе де. 50 литрлік бөшке 50 теңгеден. Терезден аламыз, газда орат күшті болды енді. Екімізді пәтер, мен жерде жатыр, 2-3 жыл болды, не сала алмай жатырмыз. Су таси алмаймыз. Жақсы болды. Құрылыс жұмыстары бір апта бұрын басталған. Екі жылға шақталған жобаға мемлекет бюджетінен 600 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінген. Биыл ауа райдың қолайлығына байланысты мына су водопроводын Жаңақала ауылына тартып жатырмыз және. Сосын мына бірінші шақырымды салып қойдық. Ауа райдың қолайлығына байланысты жұмысымызды тез жүргізіп жатырмыз. Уақытынан бұрын. Халық енді ризашылығын білдіріп атыр. Тезірек бітіргендеріне қуанып жаңағы ауылдың адамдары. Солай болып атыр. Жағдайымыз. Биыл ауданда осы тектес 7 жоба жүзеге асырылды. Ограничений по времени нет. Құрылысшылар үшін қолайлы жағдай қарастырылған. Жұмыстарын үздіксіз жүргізу үшін тұратын үй-жаймен қамтыдық. Қауіпсіздік шаралары қатаң сақталады. Жоба табысты жүзеге асырылып, ауылымызға таза су келеді деген үміттеміз. Өткен жылы облыста су құбырларының 571 шақырымы тартылып, 36 мың тұрғын сапалы тіршілік нәріне қол жеткізді. Осы жылға межеленген жоспарлар да жетерлік. Сәтін салса, ауылдарды сумен қамту көрсеткіші 50%-ке жуықтайды. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов, және Алексей Мельницкий, Хабар 24, Павлодар облысы. Ел бойынша тағы 15 адамның COVID-19 жұқтырғаны белгілі болды. Сөйтіп, науқастар саны 1290-ға жетті. Сауығып шыққандар саны 240, өкінішке қарай 16 науқас көз жұмды. Соңғы жағдай Шымкент қаласында тіркелді. Ел арнада көрсетілетін бейне сабақтар ым ишара тіліне аударылып жатыр. Бұл әрине оңай шаруа емес. Күрделілігі сол 6 сағаттық жұмыс тікелей эфирде өтеді. Сурд аудармашылығы жүктелген бұл қызметтің бағыты жаңа әрі жауапкершілігі мол дейді арна ұжымы. Ел арнадағы бірқатар контент сурды аудармамен көрерменге ұсынылады. Оның ішінде қашықтан оқыту бағдарламасы аясында есту қабілеті нашар балаларға ым ишара тілімен түсіндіріледі. Дәл қазір сурды аудармашылардың жұмысы тікелей эфирде жүргізілуде. Қызылорда тумасы Роза Дәрменова сурды аудармашы. Кәсіби қызметін 3 жыл бұрын отандық телеарналардың бірінде жаңалықтардан бастады. Бірақ ел арнаға келгеніне көп бола қойған жоқ. Тікелей эфирге аптасына 5 күн 2 сағаттан шығады. Жаңалықтар мен жаңағы контент екеу-екі түрлі шынымен. Мына жерде біз көбінесе терминдермен, жаңа сабақтың терминдерімен таныстыруымыз керек. Ол кішкене ауырлау әрине. Мысалы, жаңалықтарда біз тек қана жаңалық болған уақытта 20-15 минут өтеді ғой бір жаңалықтың өзі. Ал бұл жерде біз 2 сағат тікелей эфирде отырмыз керек, 2-3 сағатқа дейін созылып кетеді. Сол жағына күрделі.
Ал Розаның әріптесі Хасан Исраилов бұл салаға 2004 жылы келді. Алғашқы қадамын Алматы қаласындағы телеарналардан бастаған. Тәжірибелі маманның айтуынша, бейне сабақтарда формуламен есеп шығаруды ыммен түсіндіру ең күрделі жұмыс. Кейін мысалы, қандай пәндер болады? Математика мысалы, математика, физика. Неге? Сол сабақта біз анау формулалар, сандар, анау уравнение, біз бәріне тақта жазып отырмыз ғой, немесе дәптерлерге. Сол үшін біз мысалы аударамыз. Бейне сабақтар трансляциясы әлеуметтік желіде де жүріп отырады. Мәселен, 6 сәуірден бастап видео сабақтарды YouTube сайты арқылы шамамен 1,5 миллион интернет қолданушы көрген дейді елдерінің директоры Арман Сейтмамыт. Біздің елімізде есту қабілеті нашар балалар бар. Солар үшін бұларына жасалып отыр. Білім және ғылым министрлігінің ұсынысы бойынша. Сурдоаударма аудармашылар өте кәсіби жоғары білікті мамандар. Өздеріңіз жаңа көріңіздер, олар тікелей эфирде жұмыс істейді. Жаңалықтардан мысалы үшін текст болады. Олар алдын ала ол текстпен жаңа мәтінмен танысып үлгереді. Ал мында сурдоаудармашылар сабақтармен танысып үлгере алмайды. Өйткені өздеріңіз байқаңыздар, енді күніне 6-8 сағат сабақты қарап шығу мүмкін емес. Осы себепті сурды аудармашылар бейне сабақтарды тікелей эфирде тікелей аударып отыруға мәжбір. Таңғы сағат 9-дан түскі сағат 3-ке дейін 3 сурды аудармашы өзара ауысып отырады. Аудармашының саусақ қимылын анық көрсету үшін бейне сабақтар мен арнайы графикалар экранда дара 4 бұрышқа алынған. Айта кеткен жөн, оқу маусымының соңына дейін тағы 1000-ға жуық видеосабақ сурды аудармамен бірге көрсетіледі. Мейірлан Алтынбек, Жандос Битабаров, Хабар 24, Елорда. Батыс Қазақстан облысында төтенше жағдай кезеңіндегі іс-әрекетті жедел үйлестіру мақсатында құрылған ахуалдық орталық маңызды міндеттерді орындауға жәрдемдеседі. Яғни карантинге қатысты барлық мәселелер осы жерде қабылданады, өңделеді, сұрыпталады және жедел шешімін табады. Орталық жанынан жергілікті IT мамандарының күшімен StopCovid.kz сайты жұмысын бастады. Бұл сайтта қатерлі індетке және карантин кезіндегі аймақ тұрғындарының жүріс-тұрысына қатысты барлық маңызды ақпараттарды табуға болады. Қаланың ішінде еркін жүріп тұру үшін бізде арнайы планшет жаңағы тізім жасақталып, сол тізімнің ішіндегі адамдарды тексеру арқылы жаңағы рұқсат, қала ішінде қозғалуға рұқсат беріледі. Яғни кез келген адам StopCovid.kz сайтына кіріп, өзінің үйін теру арқылы, жасайын теру арқылы өзінің тізімде бар не жоқтығын тексере алады еркін. Блокпостардан өту үшін де сауалнама дайындалған болатын. Яғни бұл да облыс аумағына кіріп, немесе қала аумағына кірген адамдарды, шыққан адамдарды есепке алып, олардың қозғалысын барлығын бақылауда ұстауға мүмкіндік береді. Тағы бір өзекті мәселе, мына үй карантинінде жатқан адамдар, оларды бақылау. Бұндай адамдар көп емес, бірақ қауіпі бар топ, яғни олар жан-жақтан келген, анализдері дұрыс, бірақ олар үй карантинінде жату керек, а біз оларды бақылау керекпіз. Ол үшін Smart Horizon мобильді қосымшаны жүктеу керек, сол жақта Яна карантин деген функцияны қосып, интернет, GPS-ті қосып, ал біз мына карта арқылы оларды бақылайтын боламыз. Бүгін Семейден біз біргеміз республикалық акциясы аясында азық-түлік, тұрмысқа қажетті заттар тиелген бірнеше жүк көлігі Шалғай ауылдарға жол тартты. Ер туған жеріне демекші қайырымдылық керуенін ұйымдастыруға ұйытқы болып отырған Еуропа және әлем чемпионы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Дәулет Тұрлыханов. Даңқты балуан осындай қысылтаяң шақта жерлестеріне көмек ретінде ұн, қант, күн бағыс майы, сабын секілді қажетті заттарды жөнелтіп отыр. Автокеруен Шығыс Қазақстан облысының Абай, Жарма, Аягөз, Үржар, Көкпекті, Тарбағатай секілді аудандарына бағытталды. Оларды жергілікті әкімдіктер тұрмысы төмен, көп балалы, мұқтаж отбасыларға тізім бойынша тарататын болады. Өзгенің ауыртпашылығын жеңілдету адамдық қасиеттің ең ұлысы демекші, қолында бәрін аянып қалмайтын палуанымыз жоғарғада аталған аудандарға 80 тонна азық түлік тамағын 7 жүк көлігіне тиеп жіберіп отыр. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, болсын қадірлі ағайын. Біз біргеміз. Тап қазір орталық коммуникациялар қызметінде денсаулық сақтау вице-министрі Ләззат Ақтайба брифинг өткізеді. Тікелей эфирде назарларыңызға ұсынамыз.